Оразаны сүннеттермен жемісті ет. Егер оразаның сауабын толық алғыңыз, әрі оның рухын сезінгіңіз келсе, онда оразаның сүннеттеріне ұмтылыңыз. Әрі сол сүннеттердің бірі түннің соңында, тіпті бір жұтым сумен болса да сәресін ішу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям сәресін жеу береке. Сондықтан да оны тастамаңдар. Тіпті бір жұтым су болса да ішіңдер. Өйткені аса құдіретті әрі ұлы Аллах және оның періштелері сәресін ішіп жейтіндерге салауат жасайды деді. Тағы бір сүннет азанды естіген бойдан бірден екі құрма мен ауыз ашу. Ал егер ол болмаса, онда су мен ауыз ашу. Бұл хадисте келгендей. Әрі ауыз ашқан кезде мына пайғамбарлық дұғаны айту. Шөл кетті, тамырлар ылғалға толды, әрі сауап та болады, инша Алла. Дәхаба дұмау, вәбітәләтіл ғұруб, вәсәбәтіл әджіру, инша Алла. Тағы бір сүннет ауыз бекіткендерге ауыз ашар беру. Өйткені хадисте кім ораза ұстаған адамға ауыз аштырса, оған соның ұстаған оразасының сауабындай сауап болады. Әрі ораза ұстаған адамның сауабынан еш нәрсе кемімейді деп айтылған. Тағы бір сүннет Рамазанда умра жасау. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям Рамазанда жасалған умра сауабы бойынша қажылықпен теңдеді. Күндізгі уақытты дұға жасаумен, Құран оқумен және басқа да сауапты істермен өткізу, бұл да бір сүннет. Рамазан бұл иманды күшейтудің, жәннетке жетудің және тозақтан құтылудың керемет мүмкіндігі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям Рамазан келіп, оны кешірімге қол жеткізе алмай өткізіп алған адамға өкініш болсын дегенді.